арма көрермен абайдың сара сөзін ұран еткен бағдарламамыздың төрінде бүгін ерекше мейман зейнеп апамыз келіп отыр зейнеп ахметова қазақтың қаһарман ұлы бауыржан момышұлының келіні жазушы этнограф бабалар аманаты күре тамыр шуақты күндер теңбіл тіршілік кітаптарының авторы қош келдің зейнеп Апа. Рахметші. үлкен рахмет ә, біздің шақыруымызды қабыл алып сара сөзге ат басын бұрғаныңызға соңғы шыққан кітабыңыз теңбіл тіршіліктен бастасақ әңгімемізді өйткені бұрынғы кітаптарды көзі қарақты көрермендер оқығанымен олармен жақсы таныс болғанымен осы кітаптың ә, насихаты ә, әлі аздау халық арасына ә, кеңінен тарала қойған жоқ жалпы мені жазушы деп атады мен өзімді жазушымын деп есептемеймін шынында да мен кәсіби жазушы емеспін жазушы деген халық ерекше ы алла тағаланың ерекше берген бір қасиеттері бар олар бір жапырақтан желек жасайтын тамшыдан теңіз жасайтын ыы өздерінің ағыл тегіл сезімдерімен суреттеп сөйтіп атады. мен, мен ондай емес мен баяндаушымын болған болған күйі жазамын жапырақ па жапырақ қай жерде жығылып қалдым қай жерде жыладым ештеңесін жасырмаймын дегендей солай баяндаушымын деп айтатыным сол мынау өзің айтып жатқан теңбіл тіршілік енді осы кезге дейінгі кітаптар біршама адамдарға жетті әсіресе шуақты күндер күні бүгінге дейін сұраныста он рет шығыпты он рет баспадан шығыпты соның өзінде әлі неде келе жатыр ол бір менің мықтылығымнан емес ол мына бүкіл иісі қазаққа ортақ алты алаштың ардақтысы болған атаны ардақтаған атаны құрметтеген халықтың жүрегінен таралыватқан жаңағы жүрегі шарапаттардың ұшқыны маған да тиіп жатқан оның барлығы әңгімес. mm. атаның әңгімесі оның барлығы атаның маған айтқан сөздері мен соны мүмкін болғанша ұрпаққа жеткізуге тырысқанмын сол үшін әлгі өзімді өзім аманат арқалап жүрмін дейтінім сол мына індеттің кезінде нағыз қиын кезде әлгі алматыда өзі бірнеше ай бойы біз далаға шыға алмай үйде қамалып отырдық қой сол кезде әркім әртүрлі нәрсеменен айналысты дегендей мен әсілі өзі мына зерігіп қарап отыратын адам емеспін ешқашан да содан мына күретамырдың екінші кітабын ы ә, кішкене бастап қойғанмын соны қолға алып соны жазайын десем жаңағы неге екенін қолым жүрмей қойды қолым жүрмеді тіпті қағазға қарағым келмеді ай жарайды қоқ қойдым содан арасында тоқыма тоқыдым әтей. ыыы ә, бопырап жатқан суреттерді реттедім сөйтіп сөйтіп содан кейін барып ана ескі қолжазбаларды соларды ақтара бастадым енді қанша қағазға қарамаймын дегенмен біздің үйдің бар байлығы қағаз ғой қағаздан қашып қайда барасың ол да бір мен үшін қажеттілік жаңағы соң ескі жаңағы күнделіктерімді жазбаларымды қарап отырсам құдай мау, тек қана мен ғана жазуым керек нәрселер бар екен ол ұлттық салт дәстүрді мен жазбасам басқалар да жаза алады ә, ыыы та жатыр жазылған құдай амандығын берсе мен айланып соған бірақ мынау жаңағы ескі жазбалардағы әртүрлі деректерді оқиғаларды оны тек мен жазуым керек деп ойладым мысалы үшін ата неге төрт күн жерленбей жатты неге төрт күн жерленбей жатты бұны ел біле бермейді оның себебін не жағдай болды ол кезде дегендей соны әдемілеп болғанын болған күйі жаңағы жазуыма тура келді ата қайтыс болғаннан кейін екі жылдан кейін алматыда көше берілді көшенің аты сонда бар жоғы екі жүз метр екі жүз метрге жетер жетпес бір бес алты үйі бар бір батпақ батпақ көшені берді ар жағы колхоздың әлгі қияр помидор айдайтұғын несі сонда үйге келіп ой жылап жүрмін ғой қаланың ортасында небір орыстардың аттары тұр қазақстанға қазаққа қатысы жоқ соның біреуін неге бермеді атама деймін ғой сүйсем марқұм бәкең бақытжан момышұлы сол айтады менің әкем ешкімнің иығынан ескі шапан киіп көрген жоқ дейді біреудің атындағы көшені алып ол болмайды дейді көресің деді асықпа ә, бұл көше әлі алматыдағы үлкен даңғылға айналады деп құдайдың құдіреті шынында да қазір алматыдағы ең ұзын көше сол болды оның бойында қаншама нәрселер бар құдай ана ұлттық дәстүрлі театр тұр он екі адам сиятын ана мұз айдын несі дегендей мешіт ба бәрі бар, бар ең кереметі қанша мың халық тұрады сол жерде мінекей жаңағы бәрібір бұзып жарып шықты ата бұзып жарып марқұм ата айтушы еді мен өлгеннен кейін де тірілердің арасында жүремін дейтін сонда сол сөзді жөнді түсінбейтінмін кейін қарасам құдайым ау қазақстанның қай түкпіріне барсаң да атаның атында көше бар атаның атында мектеп бар айтайық бір жерде кітабы ана жерде ата аттас адам сондай әне әне күні ғана алматыда анау метро ашылды атаның атында қандай ел қуанды бірінен бірі сүйінші сұрап сонда қанша адамның тілінің ұшында көе көңілінде тұр атаның аты мінекей тірілердің арасында жүргені сол екен атаныңқатарыңнан озсаң да халықтан озбайсыңдар халықтың алдында бастарыңды иіп жүр дейтін аллаға шүкір сол халықтың алдында басымызды иіп әйтеуір адалынан ыыы ә, қолдан келген тірлігіңді мен мысалы үшін өзім үйімде төрт керегемнің ішінде отырып шамам келгенше ұлтқа титтай болса да қарлығаштың қанатымен су сепкендей болса да қызмет еңбек сіңіріп отырмын деп сөйтіп айта аламын бұл мақтанғаным емес шынымен өйткені бұл мынау біз ә, көп нәрседен кенжелеп қалдық қазақ деген өзі тағдырлы халық қой басынан не өтпеген не бір собалаң өтті қайта біржола құрып кетпей сол қайтадан өртенге шыққандай қайтадан өсіп қайтадан қаулап жатқаны өйткені тамыры тереңде жатыр тереңде жатыр соның барлығын жастарға жеткізу керек білгеніңді айтпасаң ол да кінә дейді екен сондықтан біздер сол білгенімізді айтуымыз керек жеткізуіміз керек жастарға ол кейде жастарды кінәлап жатады аналар сон жастар мынандай сондай деп әй олар аспаннан түскен жоқ басқа қоғамнан келген жоқ ол біздің еңбегіміздің нәтижесі біздің тәрбиеміздің нәтижесі олай болатын болса алдымен біз өзімізді кінәлауыміз керек қой егер солар бірдеңе оқпай қалған болса білмей қалған болса біздің кемшілігімізден болу керек қой мінекей сондықтан жаңағы халқымыздың халықтың ұлттың құндылықтарын шамам жеткенше Ө, соны жеткізуге тырысып жүрмін өйткені бұның барлығы атаның маған біртүрлі бір мойныма іліп кеткен аманаты секілді сол үшін айтамын мен аманат арқалап жүрмін деп аманат арқалаушымын дедіңіз баяндаушымын дедіңіз сіздің ұлттық құндылықтарды насихаттап тәрбиенің өнеге арқылы ғана іске асатынын дәлелдеп жүрген жан екеніңізді дүйім қазақ біледі ол үшін алғыс айтамыз исі қазақ баласының атынан енді өзіңіз айттыңыз мың өліп мың тірілген қазақпыз талай салт дәстүрімізден айырылдық ы ә, алда қандай заман келе жатыр оны тағы бір алла білет. осындай ған аумалы төкпелі заманда егер бір ғана дүниені қазақ сақтап қалу керек болса ол не болуы мүмкін деп ойлайсыз тіл болмаса ол ұлт бола ма мысалы қазақта мынандай сөз бар мына өлім халінде жатқан адам болады бұл дүниеден тататын дәмі таусылып соңғы минуттарын атқан адамды тілден қалды дейді тілден қалды дейді енді бітті ол сөйлей алмайды өледі бітті енді сұмдық сөз ғой бір жағынан егер бүтін бір халық тілден қалатын болса ол өледі ғой құдай ондай қасіретті ешкімнің басына бермесін бірақ тарихта ондайлар да болған аллаға шүкір мынау қазақ дейтін халық өзі мына тамыры тереңге кеткен бәйтерек секілді шайқалса да құлау қиын егер де осы жақсылап көзін тауып бүйтіп қазбалап шұқылайтын болса бұрқырап ар жағынан қайнар бұлақ секілді шығады шығады қазір жастар ұлттық ө, көп жастар ұлттық дүниелерге құштар соны істегісі келеді өкінішке орай үйренетін жері жоқ үйренетін жері жоқ өйткені ә, бүгінгі ата әжелер күні кешегі совет өкіметінің кезіндегі кәдімгі ә, сол комсомолдың партияның тәрбиесін алған ұлттық дәстүр ұлттық салттан кенжелеп қалған адамдар оларды да кінәлауға болмайды заман вақыт солай болды дегендей бірақ үйренуге талпынса ұм, соған тырысса ана еврей халқы жоқ болып кеткен тілі yeah. қайтадан жаңғыртты ғой қайтадан yeah, yeah. жаңғыртты ғой ал біздің тіліміз түркі халықтарының тілдерінің ішіндегі ең бір бай тіл деп айтуға болады айтады екен ғой егер қазақ тілін білсең басқа түркі тілдерінде де сен білетін боласың деп сол сияқты бұл халықты халық қылып сақтап қалатын да тіл тіл арқылы ғана дәстүр сіңеді тіл арқылы ғана білім сіңеді сондықтан ең алдымен тіл енді тіл туралы заңға өзгеріс қажет дейміз ә, бірақ әр адам өзінен бастау керек ниетке де байланысты ғой көп нәрсе осыны мойындағымыз келмейді ыыы ә, қадыр атамыздың ә, қанатты сөзі жаңағы өлеңінен алынған ана тілің арың бұл ұятың боп тұр бетте деген тіл біздің ар ұятымыз ғой күні кеше ғана осы астана қаласында қазақтың қыздары келіндері орыс мектебін ашуды талап етіп ыыы ә, yeah. шығарды бұл сонда ар ұяттан айырылғанымыздың белгісі ма бұл мен енді қалай күресеміз бір жағынан айтар едім мен бұны рухани мешеулік бұл бейшаралық. өйткені сен мың жерден орыстың сөзін сайрап тұр ағылшынша ағып тұр бірақ мына бетіңді қайтесің бетіңді қайтесің адам баласы кез келген адам өзінің ұлтымен бірге туылады ұлтымен бірге туылады сол ұлттың тілі ділі оның тарихы елі жері бәрі сағанда да тиеселі иә yeah? саған да тиеселі mm -hmm. ал анау өзге тіл немесе дін дегенде ол кейін келеді кейін келеді ол ал біздердікі әр нәрсеге бір еліктеуден тереңірек үңілмеуден өзінің намыссыздықтан дер едім мен мына әлгі атаның айтатын сөзі бар ғой намысыңды нанға сатпа ол. осы намыссыздықтан содан кейін ұм, ағылшынның тілін бірнеше айдың ішінде үйреніп алатын ы орыстың тілінде сайрап жүретіндер солардың қазақ үйренгілері келмейтіндері олардың өздерінің бешаралығы, өздерінің топастығы жаңағы ы шолақ ойлылығы деп ойлаймын мен ол баланың өзі ө, отының басында қалай сөйлесе ата анасы балаға бір қалыпқа салғандай тақ еткізіп тәрбие жоқ ол ана ата ананың бір бірімен қарым қатынасы ата ананың отбасындағы тірлігі тіршілігі соның бәрі балаға әліппе ең алғашқы мен заң шығару жағында жоқ адаммын егерде -гер менің қолымда сондай билік болса мен әрбір қазаққа міндеттер едім міндет деп ыңзаңмеен заңмен міндеттеп бұны кәдімгі тікелей айналымға түсіру керек әйтпесе ол о көш әй көш жүре түзеледі жыл болды керісінше кетіп бара жатыр қайтадан керісінше арғырай ары қарай айналып бара жатыр мысалы үшін осы қалада тұрып та балаларымызды қазақша оқыттық қой құдай ау қалың орыстың ішінде отырып та оқыттық қой мысалы сол балалар ана немерелерімде қалада туылып өсті бірақ қазақ мектептерін бітірді әне кеше ғана кіші немерем мектепті бітіріватыр қазақ мектебін солар мысалы орысша сөйлей алмай жүрген жоқ қой орысша зарлап сөйлейді ағылшынша да сөйлейді бірақ қазақ тілін бірінші орынға қойған бұл тәрбиеден тәрбие жетпейді дұрыс айтасыз тәрбие бұрын қауымдық түрде жүзеге асатын еді қызға қырық үйден тыйым ұлға отыз үйден тыйым деген сөздеріміз бар қазір енді біреудің баласына тек деп ә, айта алмаймыз үлкенге құрмет кішіге ізетті білмеуді бала қайдан бойына сіңіріп жатыр мына бұрын біз ауылда өстік қой yeah. ауылда өстік сонда ауылдағы ата әжелердің барлығын танитынбыз пәленше атам түгенше әжем дейтінбіз олар да бізді мынау пәленшенің немересі ғой егер сәл қисайып бірдеңені бүлдіріп жатсаң түйт мынасы несі дегенде зытып қашатынбыз мысалы үшін өйткені yeah. ол ө, кезде мына ата әжелердің тәрбие мектебі мықты болды uh -huh. ата әженің тәрбие мектебі шындап келгенде бұл ұлттық тәрбие балабақша дейміз ә балабақша жақсы балабақша адамдар ата анасы қызмет істеу үшін оларға жағдай тоғызды. ол дұрыс бәрі дұрыс бірақ балабақшада орта, ортақ ортақ тәрбие алады мысалы айтайық бір топта жиырма бала болса 25 бала бірдей тамақ ішеді бір уақытта ұйықтайды бірдей өлең айтады бір уақытта далаға шығады бір уақытта горшокка отырады дегендей бәріне бірдей ортақ тәрбие баланың туа біткен индивидуальный мына жеке несі жойлады. тұлғалығы иә жойылады сол бар ғой тоқырайды ал ата әже тәрбиелеген балалар олар жеке тәрбие алады ғой жеке тәрбие алады содан кейін ата әже тәрбиелеген балалар ерте есейеді тыңғылықты сөйлейді үлкен адамдарша ойлайды не үшін бірінші баланы ата әжелер бақты өйткені ертеде енді ерте үйленді ғой жас үйленді Ана өздері жас өздері әлі ә, соншалық бір бала не қабілеті жете қоймайтын кезде сонда Келім менен балаға көмек жасау үшін ата әжелер бірінші баланы өздеріне кенжетай қылып бағып алып сөйтіп нетіп отырды бұдан қазақ ыыы ә, кемдік көрген жоқ керісінше сол өте тектілік болды тектілік болды ал қазір ә, немере бағатын ата әжелер сиреді олар айтады әкесін бақтым енді хочу для себя дейді мен бұндай талайын естідім деп сөйтіп айтады шындап келгенде сол немере баққан ата әжелердің өмір жасы да ұзарар еді неге ой осы шырағымның мектеп бітіргенін көрсем осының институтқа түскенін көрсем үйленгенін түс көрсем, үйлен көрсем тойын көріп шашу шашсам мына алла тағала ол ана жақсы үмітті алға қарай өзін ұзарта береді әкете береді а есесіне балалар текті болып өседі тәрбиелі болып өседі ұятты болып өседі қазір енді әке шешесіне сен деп сөйлейді қыз баланың өзі шешесіне сен дейді әкесіне сен дейді бұның барлығы сол көрген мына толыватқан әлі шетелдің кинолары бар несі бар солардан алып жүрген үлгілері бір жағынан ата ана емес ата әже емес теледидар ы жаңағы ғаламтор тәрбиелеп жатыр ғой деп келгенде солай болып болыватыр солай болып болыватыр сөйтіп жатыр енді мен баяғыдан бері қарай айтып келе жатырмын мына балабақшадан бастап халық педагогикасы өтілу керек сабақ ретінде өтілу керек бұл кіру керек әйтпесе біз кез келген бірдеңені кіргізеді ай толыпватқан бірақ ұлттық деген нәрсеге жоламайды енді өзің қара мына осы тәуелсіздік алғалы бері міне отыз жыл осы жылдың ішінде құдайға шүкір қазақ мектептерінің саны көбейді қазақ балабақша да көбейді бірақ әлі күнге дейін бірде бір ұлттық мектеп ұлттық бақша жоқ қандай болу керек ұлттық мектеп ұлттық бақша? міндетті түрде кәдімгі халықтың өзінің қа, мен халық педагогикасы деп бекер айтпаймын ұлттың ұлттық этика ұлттық тәрбие сол әдеп сабағы болып ену керек мінекей мен күре тамыр кітабына соның барлығын кіргіздім мхм әйтпесе сон... да, методикалық құрал иә yeah. енді соны мінекей мұғалімдер ақылы бар мұғалімдер жатыр yeah. пайдаланып жатыр сондықтан мен қайталап қайталап айтам, бұл анау балабақшадан бастап тәрбиелеу керек Бала балабақшадан бастап анау үлкенге құрмет көрсететін кішіге ізет жасайтын үлкеннің алдын кесіп өтпейтін сен деп серейтпей ә, сіз деп сөйлейтін дегендей мына дастарханды сыйлауды отырған орнын сыйлап құрметтеуді жатқан төсегін жинауды деген сияқты мысалы үшін кәдімгі қарапайым этикадан содан сондайдан бастау керек қарапайым нәрседен қазақ айтады ғой тасын ала берсе тау да тау дейді біз сол титімдай титімдайдан кете берді кете берді кете берді сөйтті да көп аздан көлемді көп жиналып қалды ол ортағасырдағы нені алып кел деп жатқан ешкім жоқ бұрынғы жақсы мен бүгінгі жаңаны біріктіру керек иә біріктіру керек ал біз қайтеміз мұсылман боламыз деп а, ана ә, араб не істесе соны істеуге жүгіреміз тырысамыз әй сен одан ұлтыңды құртасың ғой қазақ ешқашан мм мына құдайға сенбеген жері жоқ қазақ айтады құдайсыз қурай сынбайды дейді құдайым ау бір ақ том том кітап оқудың керегі жоқ жаңағыны ойласаң қандай сол арқылы ғана саған сендіріп тұр құдайсыз қурай сынбайды не деген кемеңгер сөз бір ауыз сөз арқылы ы құдайдың мейлі оны боқ де алла де жаратқан деп бірақ бір ұлы күштің бар екенін мына жүрегің сезеді дінге сену керек дейді дінге емес құдайға сену керек а дін жатыр дін толып жатыр дін ұлттың үстіне шықпау керек мына әсіреден діншілдер дінді ұлттың үстіне шығарғысы келеді егер дін ұлттың үстіне шықса ұлт жойылады бұлардың ана қазақтың салт дәстүріне қарай шабуыл жасап жүргендері де сол ойбай не дейсің келінге сәлем салуға болмайды адамды өлген замат көе салу керек тағы бірдеңе тағы бірдң толыатыр олардың жаңағы қойған тосқауыл нелер мен айтамын неге сәлем салуға болмайды жоқ ол құдайға қосақ қосып тұр дейді мен айтамын сөйлепсің ол ыыы келген жерінің әруағына да әулетіне де да құрмет көрсетіп тұр келмей жатып тайраңдаса ол қандай келін болады деймін ғой кішкене қисын болу керек қой құдай ал? қазір зейнеп апа ыыы ә, әйелдерге арналған тренингтер көбейді ғой Қым. енді шетелдің түрлі психологтарының кітаптарын қазақ тілінде жеткізеді аудиторияға сонда мен баймын мен әдемімін деп күн сайын айнаға қарап айт немесе бір тауға шығып айғайлап айт дейді мен бақыттымын деп өзіңе өзің сонда мен күлем негізі жаңа сәлем салу деп отырсыз ғой сәлем салғанда бақытты бол айналайын ұл тап үбірлі шүбірлі бол деп үлкендер бата береді ғой сонда сен мен бақыттымын мен баймын деп емес сол кісілердің алғысыналиә алғысын, алғысын алсаң керісінше сонда орындалмай ма ол ғы. визуализация дегеніміз осы емес пе басқа жаққа айтпай ақ мен өз басымдағы ғана мысалды айтайын yeah, yeah. мен мысалы үшін Ө, ы мына атаның қолына біз көшіп келгенде кейінгі апамыз қайтыс болды та атаны күтуге келдім ғой сонда ержаным үш жаста балам үш жаста өзім сонда жиырма бес жастамын Құху. мен де университет бітірген кәгі телестудияда қызмет істеп жүрген кезім сонда ойладым құдай ау мен әлі жаспын ғой қызмет деген маған табылады а мынандай адамды күту мынандай адамның қолына су құйып беру мұндай бақыт тек қана менің маңдайыма жазылған мен қызметті тастадым сонда талай нелерім таң қалды жындысың ба сен қызметті неге тастайсың деі қызметті тастап атаны күтуге бардым мен атаның алдында ешқашан басым жалаңбас болған жоқ сирағым жалаңаш болған жоқ мен күнде ертеңгілікте атаға сәлем салатынмын күнде ертеңгілікте атам маған бата беретін неше түрлі баталарды беретін өркенің өссін дейтін абыройлы бол дейтін вот осындай қажап ғажап баталарды бер содан кейін мен демекеңнен бастап мына қазақтың талай марғасқа ұлдары менен қыздарына сәлем салып аталған алған мен өзім анық сенемін қазір зейнеп апа болып зәке болып бүйтіп жүрсем сол кісілердің алған батаның шарапаты деп ойлаймын мен бата адамға рухани күш береді рухани күш береді ал анау әлгі өзінен өзі айғайлап нетіп жүргендер олардың көкейіне ақша төскен сол анау ақымақтарды әлі санасы оншалық жетіле қоймаған соларды өзінің қақпанына түсіру үшін содан кейін бір нәрсе ол ұлтыңда ата бабаңның жадында тегінде жоқ нәрсені мың жерден қайталау ол келмейді келмейді қарапайым мысал ана орыстың баласын тұсауын кеспесең де зыр жүгіредіи а қазақтың баласын тұсауын кеспесең құлай береді неге өйткені ол ғасырлар бойы қайталана қайталана жаңағы мына заманның тілімен айтқанда энергетикалық жолға айналған қазақша айтқанда киеге айнанып кеткен міне бұл шынайы көңілмен шынайы көңілмен адал ниетпенен ата бабаңның өсиетіне адал болсаң ол сенің көсігін көгермей қоймайды анау жаңағы айғайлап жүретұіндарға ыыы әсіресе жас қыздарды жас келіндерді солай адастырып жүргендерге мен айтар едім қылмыс кінә ол қазақта бәрі бар Бар, қазақта бәрі бар барлық тәрбиелеудің қызды да ұлды да қалай қылып тәрбиелеудің барлық тектілігі бар тек соның көзін тауып тетігін тауып істете алмай жатырмыз енді қыз тәрбиесі жаңағы әйел бақыты туралы аз кем болса да осындай тренингтер бар енді ғы, ол жақсы болсын жаман болсын ғы. ер адамды азамат болуға отбасының тірегі болуға отанның қорғаны болуға баулитын бір тұлға қазір жоқтың қасыау жоқ ау сірә өзіңіз де ұл тәрбиелеген анасыз ғой ұл тәрбиесі жөнінде не айтар едіңіз қандай болу керек біз енді құдайға мың қайтара тәуба ә, бүкіл иісі қазаққа ортақ алты алаштың ардақтысы болған атаның қара шаңырағын ұстап отырмыз ғой сондықтан ә, атадан қалған үлгі өнеге атадан қалған әдеттер сол қалған жаңағы ереже тәртіп деген әсіресе қарапайымдылық менің ұлымды келінімді немерелерімді былай адамдар білмейді да олар ешқашан мен пәленмін деп айтпайды да ана марқұм бақытжан әзілдеп күлетін біздің үйдің баяндамашысы мынау ә, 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 зәкең деп мені сөйтіп әзілдейтін бұл жерде ә, ең бастысы ата марқұм мысалы үшін ана кішкентай ержан соны киіндіріп ертеңгілікте бүйтіп киіндіріп жатыр едім ата менің ана баланы киіндіріп нетіп жатқанымды көрді да баланы салақтыққа үйретіп жүрген сен екенсің ғой деп өстігені Соның кейін бар сағатымды да алып кел дейді ана ұзын шынжыр бауы бар қалта сағаты бар болатын бүйтіп жы еткізіп ашатын соны әкеліп бердім өзің ары кет деді маған сонын асүй жаққа қарай кеттім кетіп бара жатып шешін деген сөзді естідім енді қанша мен анамын ғой мына балама не істегелі жатыр дегендей Ақырен аяғымдағы шәркейімді шешіп тастап ақырын ақырын келіп қарасам ержанның үстіндегі киімін сағатқа қарап жаңағы шешін деп анау иә мен тап қылып кигізіп қойған киімді бәрін шешті бүйтіп лақтырып тастапватырмы киін деді қайдан й дұрыстап киінсің ана бір носкиінің өкшесі үстінде бір жағасы былай бір түймесі былай олпы солпы плохо чешін деп сөйтті сонда әбден мен киіндіруме үйреніп кеткен ғой анау к дұрыстап кие алмай содан ержан есіктен сығалап тұрған маған көз түсіп кетті ата былай қарап тұрған соны ата сұмдық психолог адам ғой біле қойды ана баланың көзі мына жаққа қарап жалтақтап тұрған құрт көзімді бұл жерден дегенде зытып бердім екінші қайтып жолаған жоқпын ол қанша рет кейін шешім болғанын білмеймін бірақ бара бара ана ержанға ол ойын сияқты болды құдайдың құдіреті қазір біздің үйдегі ең ұқыпты адам сол ержан қазір әйелдер алға шықты ез ез еркектер ынжық еркектер көбейді әйелдің етегінен ұстайтын солардың ұм, тапқаны менен күн көретін әлгі әйел базаршыл еркек қазаншыл деген әңгіме осы осыдан шығып отыр анау тоқсаныншы жылдардағы қиыншылық кезде амалсыздан ә, әйелдер бала шағаны бағу үшін ала қоржын арқалап кетті де еркектер үйде отырып қалды содан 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 көпшілігі соған үйренді мына масылдыққа масылдыққа үйренді егер де ер азамат А арым жанымның садағасы деп тұратұғын болса қыздар келімсекке күйеуге тимес еді ұлдар қанғы бас болмас еді әйел үйден кетіп берекесіз болмас еді бұл жерде ер азаматтар кішкене иығын көтеру керек әңгіме әлгі қожайын болуды емес мынау шаңғарақтың иесі қазақта киіз үйді тіккенде шаңғарақты еркек көтереді қалған тірлігінің бәрін әйел жасайды ер азаматтарға сілкіну керек сілкініп отының басына табалдырығына шаңырағына ие болатындай деп керемет айттыңыз. ешкім де анасынан батыр болып тумайды әрине деген бауыржан атамыздың сөзі бар ғой ыыы мінез де батырлық та бәрі тәрбиеге байланысты деп а, өзіңіз бір сұхбатыңызда айтасыз егер мен көрген тәрбие басқа болғанда мен де атаның тәрбиесіне көнбес едім дегендей а, сіз қандай ортада тәрбиелендіңіз мен құдайға шүкір мақтанып айта аламын мен озыма жарған адаммын өйткені әсіресе анам марқұм өзі өмірден өтер өткенше қазақтың ұлттық салт дәстүрін үкісін қисайтпай өткен адам өзі он ә, құрсақ көтерген кісі тоғыз ұл бір қыз туған адам бірнеше жас кезінде шетінеп кеткен екен бірақ әм, біз бесеуміз аман есен өсіп жетілдік төрт ұлдың ортасында өстім мен сонда енді былай қарасаң ана құдай ау қызы бар қандай болады екен деп құдайдан тілеп алған екен былай айтқанда сол үм, бірінші мектепке барғанша еркек балаша киініп жүрдім асық аттым ләңгі тептім үм, есекке міндім бұзауға міндім дегендей кәдімгі еркек бала құсап өстім де да, бірақ соның өзінде ана анам марқұм ой албасты жалғыз болсаң өзің жалғызсың қылығың жалғыз ертеңгі күні бір шаңға бір болсаған аттағанда мен боқтатып отырайын деп пе Ма бетіме көлеңке түсірейін деп пе деп сөйтетін сонда құдайдың құдіреті сол жаңағы ойын баласы тентектігіме қарамай бес алты жасымда ана бетрамалдың шетін тоқитынмын бізбен шашақ тоқитынмын сегіз тоғыз жасымда нанды қағаздай қылып дүп дөңгелек қылып жаятынмын сондай тәрбиеледі міне қазір аялап аялап тұрады лезің арасында ана аялаған алақан жұлдырыққа айналып шыға келеді ғой мысалы мен сол үшін айтамын ана басында бұлағы бар өзен ұзақ ағады дейді аллаға шүкір құдайға тәуба evet, сол ата анадан көрген тәрбие егер анамның сондай қатал тәрбиесі болмаса әй құдай біледі ата секілді адамға төзе қалу ол оңай емес содан кейін анам ә, түк ұмытпаймын мен мына тұрмысқа шығардың алдында оңаша отырғызып алып сон қарашығым сен бір босаған аттап бір ошаққа бір қазанға ие болайын деп жатырсың отыңды лаулатып үйінді үйіңді жылыта ба жоқ бықсытып түтіндетіп қоя аласың ба ол саған байланысты ата бабаңнан қалған сөз бар ыыы оны еркек толтыра алмаған үйді бір әйел толтырады дейтін сөз бар ол деген сөз әйелдің қолының берекелі болуы ұқыпты болуы ы сондықтан сен мына қарапайым қарапайым тірліктен баста таңертеңгілікте жарыңнан бұрын тұр шашың тараулы болсын бетін күтулі болсын отың жағулы қазаның қайнаулы болсын күйеуіңнің үсті таза тамағы дәмді айналасы жинақы болсын міне бұл қарапайым тірлік дейді азар ә, сондай бір топас біреу болмаса ол да сенің қадіріңе жетеді содан кейін ер адамдар мына анасына бала болу үшін жаралғандар жасы елу алпысқа келсе де ананың алақанын аңсап тұрады сен оған ана қарындасындай қамқор әпкесіндей сүйеніш анасындай аялап әжесіндей ақылшы бол деді міне осының барлығы маған темір қазықтай мен осыны орындадым құдайға тауба мен де бәкеңмен қырық жыл өмір сүрдім талай өмірдің белестерінен өттік бірақ алақанда сыйлы болдым мен де осы анамның тәрбиесі арқасында бұл сөздеріңізді әрбір ұзатылатын қызға қолына ә, ә, жазып сыртына мынандай рамаға салып тапсыратын сөздер екен қарапайым сөз ғой бірақ енді сол бұның барлығы сол халықтық педагогика деген осы шырағым ол аспаннан түскен нәрсе осы міне халықтың педагогикасы деген осы бәрекелді үлкен рахмет зейнеп апа әттең уақыт тығыз сіздің әңгімеңізді таңды таңғырып, тыңдай берер едік рахмет көрермен де сусап отыр ә, сізге тек денсаулық тілейміз жүз жасаңыз ауырмаңыз әлі де халыққа немерелеріңізге ұрпағыңызға береріңіз көп хабарымызды бауыржан атамыздың бір оймақтай ойымен аяқтасақ отбасының өнегесі отанның өнегесі эфирде жүздескенше